Қазақстанның мұнай өндіру және газ өнеркәсібі ел экономикасында маңызды рөл атқарады. Еліміздің мұнай-газ қоры Қашаған, Теңіз және Қарашығанақ кен орындарында жиналған. Қазақстан қара алтын қоры бойынша әлемде 12-ші орында, ал газ бойынша 22-ші орынға ие. Мұнайдың геологиялық қоры 13 миллиард тоннадан асып жығылады, ал көгілдір отын шамамен 3 триллион 800 миллиард текше метрді құрайды. Бүгінде дәстүрлі мұнай-газ секторы шикізаттық бағыттан көшіп, жоғары құнды өнімдерге ауысып жатыр. Мәселен, 2019 жылдан бері Атырау мұнай өңдеу зауытында алғаш рет өнеркәсіптік ароматты көмір сутектер өндіріле бастады. Елімізде сондай-ақ жағармайлар, ароматты көмір сутек, жол битумы мен полпропилен өндірісі сәтті жұмыс істеуде. Мұнай-газ химия саласы тұрақты шетелдік капиталдың арқасында өз деңгейінде дамып келеді. Саланың жоспарлы түрде дамуына белсенді мемлекеттік қолдау әсер етуде. Мәселен, арнайы экономикалық аймақта әлеуетті жобаларды жүзеге асыру кезінде бірқатар артықшылықтар қарастырылған. Сонымен қатар инвесторлар үшін химиялық және мұнай химиялық өнім өндіретін түрлі зауыттар мен кешенді құрылысы тізіміне енген дайын инвестициялық жобалар пулы жасалды. Шексіз мүмкіндіктер мекені Қазақстанға қош келдіңіз.